Ассалаумағалейкум, алаш баласы. Сіздермен бірге неге солай бағдарламасы және әдеттегідей мен Расул Жұмалы. Бүгін біздің қоғамымыз үшін менің ойымша ең бір сезімтал маңызды мәселені талқыламақпыз. Ол тіл мәселесі. Шын мәнісінде кез келген халық, кез келген мемлекет үшін ол егеменді өзін санайтын болса, тәуелсіз болатын болса, ең негізгі құндылық тіл ғой, айналып келгенде. Сол 27 жыл тәуелсіздік кезінде қазақ тілі неліктен өзінің құдды орнына орналасқан жоқ? Неліктен қоғамдық өмірде, бизнесте әлі күнге шейін өзінің мемлекеттік мәртебесіне лайық емес себептеріне де осы мәселені талқыламақпыз. Дәл айтылған мақсатпен араға белгілі журналист, филология ғылымдарының докторы, қазақ тілінің жанашыры Оғыз Доған мырзаны шақырып отырмыз. Сонау Астанадан аттерлетіп келіп отыр екенсіз, қош келдіңіз. Көп рахмет сізге. Енді сұрақтарымызға көшпестен бұрын, Оғыз мырза. Ең алдымен мынау қазақ тілінің намысын жыртып жүрсіз талайдан бері. Қазақ тілінің аясын кеңейтуге бірталай белсенділік танытып жүрсіз. Сол үшін сізге алғысымды жеке өз атымнан білдіріп қойғым келеді. Алла разы болсын. Енді алғашқы бірер сұрақ өзіңізге байланысты болады. Ең алдымен бірінші сұрақ кішкене ерсілеу көрінер, маған түсінікті ғой. Бірақ Қазақстанда кейбіреулер әлде түсінбей болған жүру керек. Соларға жауап ретінде мынандай мәселеде. Сіз енді өзім қазақ деп танимын сізді, бірақ ресми формалды түрде сіз Түркияның азаматысыз. Сондықтан енді біздің кейбір әсіресе орыс тілді топтар неліктен Түркия азаматы осы қазақ тілімен айналысады, біздің кейбір зиялы ғалымның өзі жұмған аузын ашпай жүргенде, немқұрайлық танытып жүргенде қазақ тілінде, бұл не белсенділік деген мәселені көтереді де, ерсілеу болса да. Соған не жауап берер едіңіз? Біріншіден, біз түркі халықтары бір қайнар бұлақтан нәр алып, су ішіп, пайда болған халықтарымыз. Біз негізі бір ұлтпыз. Содан кейін әрине бөлініп, әрқандай мемлекеттерге ие болып жүрміз, дұрыс. Сол үшін маған қазақ тілі өзге тіл емес біріншіден. Бұл менің ана тілім. Менің шешем қазақ қой, білесіздер. Ондай болмаған күннің өзінде, шешем қазақ болмағанда, қаттаза түрік болған күннің өзінде де, қазақ тілі менің ана тілім болып есептелінетін еді. Қазақ тілі менің ана тілім болғаннан кейін, әрине, анамның намысына кір келтірмеуге мен тырысуым керек. Соның жолында мен күресуім керек әрине. Енді мені әсіресе бұл орыс тілді сайттар, немесе енді орыстанып кеткен азаматтардың кейбіреулері, өзге ұлттың өкілі, басқа мемлекеттің азаматы деп жи айтады. Бірақ бір нәрсені ескеру керек, мен неміс емеспін, ағылшын емеспін, итальян емеспін, араб емеспін, мен түрікпін. Әрине, қазақ тілі менің тілім. Қазақ тілі оның ішінде осы, мен филология ғылымдарының докторы ретінде көп айттым, айтып та жүрмін. Түркі тілдерінің ішінде ең байы, ең қуаттысы, ең күштісі. Мен қазақ тілімен мақтанамын, мақтан етемін қазақ тілін. Түркі тілдерінің ішінде қазақ тілі деген бұтағы бар деп, мен өте қуаныштым. Бұл осыдан бір 3-4 жыл бұрын менің докторантура диссертациям «Қазақ тілінің фонетикасы» атты еңбегім кітап болып шықты. Оның алғы сөзімде де айттым. Түрік азаматтарына айттым. Сіз осы кітапты оқығаннан кейін, әсіресе мамандар оқығаннан кейін, сол атам екенде қалған осы тіліңіз бар деп мақтанасыз деп жаздым. Мен өзім енді білген адам ұялғанды да мақтанғанды да біледі. Білмеген адам ешнәрсені білмейді деп ойлаймын. Білмеген адамда білмейтін ешнәрсені, тарихын білмейтін, тілін білмейтін, өз салт дәстүрін, ұлттық болмысын білмейтін адамда ұят та болмайды, сана сезім де болмайды. Әрине, сол ата-бабаларын тілін мақтан тұту деген сезім де болмайды деп ойлаймын. Түсінікті. Енді соңғы 1-2 жылда жаңа қазақ тіліне қатысты бірталай мәлімдемелер жасадыңыз. Олар қоғамда үлкен бір серпіліс туғызды. Мен айтар едім, басым көпшілік сізді әсіресе әлеуметтік желілерде қолдап шықты. Десе де, кейбіреулердің қытығына да тидіңіз. Оның арасында түрлі әңгімелер пайда болды. Алып қашпа әңгімелер, өзіңіздің жеке басыңызға тиісу сияқты дүниелер. Қауесеттер бар. Рас, қоғам сізді бүгін таниды. Көпшілік қазақ таниды.
сіз жайында тіл жанашыр ретінде қабылдайды. Бірақ Оғыз Доған жайында әлде ақпарат меніңше тапшы сияқты, соғықтан. Оғыз Доған ол кім? Сол жайында Оғыз Доғанның өзі шынайы пікірі қандай? Мен Стамбул қаласының тумасымын. 1973 жылы дүниеге келгенмін. Бастауыш мектепті, орта мектепті туып өскен қаламда, Стамбулда бітіргенмін. Университетті Измир қаласына барып, түркология факультетінде оқығанмын. Мен университетті бітіре салып, бір жыл жұмыс істеген, сабақ бергеннен кейін Қазақстанға келгенмін сол кезде. 95 жыл, мен 97 жылдар аралығында Қожа Ахмет Яссауи атындағы Түрік Қазақ университетінде 2 жыл сабақ бергенмін. Түркістанда, Кентауда, Шымкентте, Жетісайда. Сол кезде біз жаспыз ғой. Сол қазақ халқы бізге құшақ жайып, нанын бөлісіп дегенде кәдімгідей, біз қазақты танымай, Қазақстанды көрмей жүрген кездің өзінде өмірімізді қазаққа, қазақ халқына арнаған адамбыз. Ондай болған болса да, біз шынымен Қазақстанға келіп, шыны өмірде келіп, сол жерде Қазақстанның суын ішіп, нанын жей бастағаннан кейін, мен айта алам, мен көзқарасым әбден өзгерді. Одан да қатты жақсы көре бастадым. 97 жылдан кейін мен Түркияға қайттым. Сол магистратура диссертациямды сол жылы бітірдім. Магистратура диссертациямда қазақ, ноғай және қырым тілдеріндегі мақал-мәтелдердің тілдік байланыстары тақырыбын зерттедім. Жарекел. Сосын ары қарай докторантурада Түркияда көп ғалым зерттемеген саланы таңдадым, фонетиканы таңдадым. Оның ішінде менің ойымша түркі тілдерінің ішінде фонетика жағынан ең қызығы, ең тартымды тарихи құбылыстарға ие тіл осы қазақ тілі болды. Сол қазақ тілі бойынша фонетика еңбегін жаздым. Ары қарай Стамбулда, Түркияда түрлі-түрлі білім беру мекемелерінде жұмыс істедім. Білім беру министрлігіне қарасты мектептерде, оқу орындарында, университеттерде сабақ бердім. Қазір осы күннің өзінде, бүгінгінде Қазақ елі атты журналдың Қырғызстандағы тілшісі болып жұмыс істеймін. Ресми қызметім осы деп айта аламын. Өзім аударма жұмыстарымен айналысып жүрмін. Сосын Алашорда қозғалысы туралы кітап жазып жатырмын. Өйткені бұл Алашорда Түркияда негізімен тарихшы емеспін. Негізімен жазбауым керек еді. Тарихшылар жазу керек еді. Бірақ енді бір жағынан ұят болды. 27 жылдан бері Түркияда бірде бір ғалым бұл туралы жазған жоқ. Абдулуахап Қара атты біздің Түркияның қазақтарынан бір профессор ағамыз бар. Оның көптеген еңбектері бар Алашорда туралы. Бірақ дәл Алашорда басынан аяғына дейін зерттелмегендіктен мен тарихшыларды күтпей өзім жазуға кірістім. Сонымен айналысып жүрмін. Жақсы. Енді өзіңіз ғалым болғаннан кейін, түрлі мәселелермен айналысқаннан кейін, бәлкім бірталай шетел аралап жүрсіз ғой. Сол жерде дәл Қазақстандай, біздің мемлекеттегідей, өз мемлекеттік тілінде сөйлеген үшін, өз мемлекеттік тілінде қызметті сұраған үшін, жауапқа тартылып, сотталып жатқан басқа мемлекетті көрдіңіз бе? Әрине, мен әсіресе түркі мемлекеттерінің біразында болдым, болып та жүрмін. Әзербайжан, Түркменстан, Өзбекстан сияқты мемлекеттерімізде осындай жағдай жоқ. Бірақ мен жақсы білетін Қырғызстанның жағдайы Қазақстанға өте жақын. Жоқ, ол жерде соттай ма, сол үшін қырғызша сөйлеген үшін? Мен ондай жағдай көрген жоқпын. Бірақ шығар ондай. Бірақ Қырғыздың өзінде. Болу мүмкін, күтіледі. Қазақстанды не күтілетін болса, күтсеңіз, сол Қырғызстанда дәл осыны күтуге болады.
екі елдің болмысы, тағдыры, жағдайы өте ұқсас деп ойлаймын, бұл тіл жағынан әсіресе. Немесе орыс тану саясаты жағынан өте ұқсас екі ел деп есептеймін. Тіпті Қырғызстанның жағдайын кішкене Қазақстаннан нашар деп ойлаймын. Тіл жағынан. Қырғыз бауырлардың мысалы жақсы жері, олар парламентте тек қана қырғызша сөйлейді. Ол енді мені қуантатын мақтан тұтарлық жағдай. Бірақ оның өзінде көшеде, Бішкекте, Ыстықкөлде, енді солтүстік аймақта көбінесе қырғыз тілінің жағдайы өте жақсы деп айтуға болмайды. Түсінікті. Ал жақсы, енді сіз мынау қазақ тіліне қатысты жасаған мәлімдемелеріңіз, кімдеге қарап шықса, ол ресми орындар бола ма, заңдық орындар бола ма, барлығының мойындайтыны бұл 100% заңды талаптар. Заңды, конституцияға, барлық тіл мәселесіне қатысты заңдарға заңды. Бұл мәселеге жауап беретін бірінші кезекте лауазымды ресми орындар. Айналып келгенде тіпті қазақ тілін қорғайтын, заңдылықты сақтайтын сол ресми орындар. Сіз жасаған мәлімдемелерден кейін сол ресми орындардың өкілдері, прокуратура болсын, жергілікті әкімшілік болсын, сізге қандай да бір қолдау танытты ма? Оғыз мырза, сіздің істегеніңіз дұрыс екен. Қайсысы осы заңды бұзып жүрген, көрсетіңізші. Біз сазайын тарттырайық дегендей бір ұсыныстар, қолдау, ілтипат, пікір білдірілді ме? Өкінішке олай ондай болған жоқ. Бұл мен онсыз да ренжіп жүрген бір жағдай деп айтуға болады, рұқсат етсеңіз. Өйткені мені тек қана марапаттау үшін, мені мақтау үшін, мені қолдау үшін шақыруыма мүмкін еді. Бірақ мен Қазақстанда жүріп жатқан адам ретінде көп жала өсектер шығарылып жатыр. Бұл шетел азаматы неге, жаңа сөйлестік қой, шетел азаматы неге қорғайды екен, бұл көздеген мақсаты не екен, орыс пен қазақты бір-біріне орыс тұрғысы келе ме екен деп. Себебі менің ойымша сөзіңіз аузыңызда бұндай уәждерді шығаратындар бұл әрсіздіктің көрінісі. Басқа заңдық айтылатыны, ортаға салатыны жоқ, соғықтан келіп етектен жармасатын анау кандидаттар сияқты менің ойымша. Жалғастыра беріңіз. Мен мемлекеттік органдардан шынымды айтсам, қолдау көрсетіп емес, жағдайды білу үшін де шақырылуды күттім. Өкінішке орай шақыру болған жоқ. Енді ондай болғанда мен қуанар едім. Өйткені мен өзім мақсатымды сізге қалай қазір түсіндіріп отқан болсам, лауазымды тұлғаларға да түсіндіріп, ол кісілермен кеңесіп керек болса, олардың да мүмкін, Оғыз мырза, сіздің жасағыңыз дұрыс, бірақ бітпесеңіз жақсы еді деген сөздер де болатын шығар. Мен ол да қымбатты мен үшін. Ескерту. Енді жақсы мақсатпен жасалған, әсіресе біздің тәуелсіз Қазақстан Республикамыздың мемлекеттік органдар тарапынан жасалатын ескерту мен үшін өте қымбатты. Ескерту да болған жоқ, ондай шақыру да болған жоқ. Неге екенін мен де түсіне алмай жатырмын. Әрине, мен өзім бара алмаймын ғой. Бір министрдің есін қақылдатып, мен келдім, танитын шығарсыз, мен Оғыз Доған болам деп. Шайыңыз бар ма, шай ішіп кетейін деп айта алмаймын ғой. Өкініштағы жағдай, оның себебі де негізі меніңше белгілі, әлі де болса сол советтік орыс тілінің шекпенінен шыға алмау меніңше ең басты себеп болып табылады. Бірақ осыған қатысты ілеспе сұрақ, енді алдыңғы уақытта нақтырақ айтқанда Air Астана компаниясына қатысты, Қазкоммерцбанкқа қатысты бірталай даудамай болды. Өзіңіздің араласуыңызбен қайталап айтам, сіздің жасағаныңыздың бәрі заңдық, саяси, адами тұрғыдан дұрыс. Бірақ содан кейінгі уақытта жаңа аталған басқа да орындарда өзіңіз кіріп жүретін, көзіңізбен көретін, қандай да бір беті оңға бұрылған байқайсыз ба? Бір қазақ тіліне бір түсіністіктің пайда болғаны, ол қоғаммен санасудан пайда болды ма? Болса егер. Немесе жоғарыдан билік бір түрт бергеннен болды ма? Жалпы қандай сезімдесіз? Бірінші билік туралы айтып өтейін. Көп азаматтар маған ренжиді. Неге билік туралы бір ауыз сөз айтпайсың деп. Біріншіден мен қазақтың бір туған бауыр болғанымен, мен шетелдің азаматымын, басқа мемлекеттің азаматымын. Сол үшін менің Қазақстанның ішкі істеріне араласуға құқым жоқ біріншіден. Бұл заң түрде жоқ. Екіншіден адамгершілік жағынан да, егер мен араласып жүретін болсам, Қазақстан билігі туралы пікір білдіретін болсам, бұл ұят. Екіншіден.
Оны сіздер мен ескертуіңіз керек та. Оғыз, тоқта. Тіл дедің ба? Жарайды. Жарайды. Сен кімсің енді? Енді бұл қолсынса жең ішінде қалу керек деген сөз бар емес пе? Сонда түсінік бар емес пе? Я, бұл Қазақстанда проблемалардың бәрі өз ішінде шешіледі. Сол үшін мен билікке деген менің сын пікір айтуымды ешкім күтпесін. Өйткені менің міндетім сол Қазақстан билігін сыйлау. Қазіргі билікті сыйлау, ертең сайлау болып басқа мемлекет басшылары келетін болса, оларды да сыйлау. Қазақ халқы кімді таңдаса, оның басында кім болса, соны сыйлау менің міндетім. Екіншіден, біраз өзгерістер болды ия. Эйрастана оқиғасынан кейін, Тазком оқиғасынан кейін. Осыған мен өзім де куә болып жүрмін. Достарым да көп айтып жүр. Біраз өзгеріс болды. Бірақ бұл өзгерістің оңды, өзгерістің қалыптасу үшін бәріміз атсалысуымыз керек деп ойлаймын. Бір жерде қалдырмау керекпіз. Эйр Астана осыдан кейін қазақ тілін екінші рет таптауға оның батылы жетпейді. Бұл мен болсам да клиент ретінде, тұтынушы ретінде олардың ұшақтарына отыратын мен болсам да, сіз болсаңыз да, кез келген Қазақстан азаматы болса да, олар екінші рет осын қайталай алмайды. Сүттен ауызы күйген адам үріп ішеді. Екінші, Қазком оқиғасы жақында ғана болды, ол өзгерісті өзіміз байқап жүрміз. Тек қана Қазкомда емес, басқа да қазақстандық банктерде қазақ тілі тұрғысынан алғанда біраз өзгерістер бар. Мен өзім әдейі тексеріп бармайым әрине. Мынанда айтып өтейін, мен бұл Эйр Астана оқиғасында, Қазком оқиғасында жоспарлап жасаған жоқпын. Мен барайын камераға түсірейін деген жоспарым болған жоқ. Мен Қазақстанға 22 жаста сол жап жас бала кезімде келдім ба бірінші. Сол күннен бастап ақ мен күресіп жүрмін. Бірақ сол жылдары ұялы телефон болған жоқ. Ұялы телефон шыққаннан кейін де мен оны түсірейін деген ойым болған жоқ. Эйр Астана оқиғасында мен шыдай алмай кеттім. Түсірілмеген жағдайлар бар сол жерде. Одан бұрынғы жағдайлар бар. Шыдай алмай кеткеннен кейін түсірдім, бірақ ол бір жағынан жақсы болды. Мен бәле іздеп жүрген адам емеспін. Жоқ, біздің осал тұстарымызды көрсеттіңіз ғой енді. Бірақ солай ғой. Қазақстанда сол 27 жылдан бері осындай жағдайдың жалғасып жатқаны біріншіден мен намысыма тиеді. Мен сіздердің бір туған бауырларыңыз ретінде Қазақтың жиені ретінде мен намысыма тиеді. Сол үшін мен ойлайым, Расул Мырза осы жерде қалмау керек, бәрі менен күтпеу керек, мен жалғыз жеке адаммын. Мен күшім бәріне жетпейді, және мен үлгір алмайым. Барлық қазақ азаматтары, негізі басқа ұлттардан күтем, ондай жақсылықты. Тек қана қазақтар емес, ертең бір ақыс қалып түріктер, татар азаматтар, орыстың өзі жасаса, қандай керемет болмас па еді? Қазақстанның суын ішіп, азаматтығын ол көп куәлігін ұстап жүрген бір орыс ұлтының өкілі. Мен сол мемлекеттік тілім таптатпаймын ешкімге деп бір шыға келсе, орыс ұлтының өкілі. Біз соны қолдамайтын ба едік? Оны құшақтап, молодец, осы адам деген осы деп. Орыс Мырза, сізді осы ортаға шақырып отырғандағы бірден бір мақсатымыз да осы. Қоғамға бір түрткі салу. Әсіресе жас буынның ойына бір пікір салу, намыс тұрғысынан, рух тұрғысынан, менің тілім, менің жерім, қазақ деген тұрғысынан. Енді өмір болғаннан кейін әрине сізді түсінуге болады. Мен формалды түрде басқа мемлекеттің азаматымын. Мемлекеттің ішкі істеріне араласпаймын деген. Бірақ мемлекеттің ішкі істері дегенде бұл оның өзі өмір. Мен мысалы шетелде болғанда өзім де мысалы араб мемлекеттерінде кей нәрселер болмағанда жергілікті орындарға шағым түсіріп, жемқорлыққа қатысты, бюрократияға қатысты мен де әсер етуге тырысқанмын. Сондықтан меніңше бұл құбағып дүние. Оның ішінде мынау сол қазақ тіліне келгенде қайта оралып. Қазақ тілі енді мойындау керек 27 жылда, әсіресе саясатта, қоғамдық өмірде, бизнесте өзінің тиісті мәртебесіне жетпей келе жатыр. Сырт көз сыншы деген сөз бар қазақта. Жақсырақ көрінеді. Кішкене объектив көзқарас сыншыл. Сіздің ойыңыз неде? Бұның себебі неде 27 жыл бойында? Енді ширек ғасырдан асты.
бір-екі буын өмірге келді. Неліктен сол баяғы жартас? Жаңа біз билік деп отырмыз ғой. Мен бұлай ойлаймын, Мұхаммед пайғамбардың мынадай сөзі бар, хадис шарифі бар. Сіздер қалай болсаңыздар, сізді солай басқарады деген сөзі бар. Дұрыс па? Бұл осының бәрі қазақтың қолында. Немесе бір қателік іздетін болсақ, ол қазақ халқының өзінен іздеуіміз керек. Бұл біріншіден. Билік басындағылардан емес. Неге? Қазақ халқын қалай шешіледі бұл мәселе? Қазақ халқына өзіне деген, өз ұлтына деген сый құрметтен кері қайтуы керек. Қазақ қазақты сыйламайды, өзін сыйламайды. Айнаға қарап өзін жек көретін адамдар болады ғой. Сондай сияқты қазақ өзін сыйламайды. Кейде мен қатты ренжимін, мен достарыма да ескертіп қойдым, сол әлеуметтік желілерде ескертіп қойдым. Менің постарыма сорлы қазақ, надан қазақ деген сөздер жазбаңыздар. Енді мен бұндай сөзді мен ғашық болып жүрген халқыма айтқызбаймын біріншіден. Екіншіден, бұны жазып отырғандар сорлы қазақ деп жүргендер қазақтың өзі. Қазақтар бірінші өзін сыйлағанды ескеру керек. Білу керек, үйрену керек деп айтып отқан жоқпын. Өйткені егер қазақ өзін сыйлағанды білмегенде, ол қазақ хандығы дейтін сол ұлы мемлекетті құра алмайтын еді. Қазақ ұлты бір өзіне сенбейтін, өзін жақсы көрмейтін, өзіне құрмет көрсетпейтін болғанда, барлық қиыншылықтарға қарамай, бұл алаш орда қозғалысы дейтін, ұлт азаттық қозғалысты, бір жағынан ағарту жолындағы, қараңғылықтан елді құтқару жолындағы қозғалысты бастамас еді, оны бастай алмас еді, ол қысқа мерзімді болса да алаш орда мемлекетін құра алмас еді деп ойлаймын. Сол үшін қазақ халқына біріншіден өзіне деген сый құрметтің қайтуы керек. Бұл мысал үшін магазинге барғанда кассир қыз менімен здравствуйте деп амандасатын кассир қызға осы өзіне деген сый құрметтің қайтуы керек бірінші. Ең болмағанда былай ойлау керек та, я бұл қазақ болмауы мүмкін, бұл шетелдік турист болуы мүмкін, орыс болуы мүмкін, бірақ сәлеметсіз бе деген сөзді барлық ұлт өкілдері түсінеді. Ары қарай түсінбесе, ол түсінетін тілде мен оған құрмет көрсетемін деген түсінікке жету керек сол кассир қыз бірінші. Бұл менің жерім, менің жерімде мен адамдармен бірінші қазақ тілінде амандасамын. Бұл бір принцип емес. Бұл осы да күтілетін жағдай. Сіз шетелдік азамат болсаңыз, әсіресе түркі емес елдердің азаматы болсаңыз, қазақ жеріне турист ретінде келгенде, табиғатын көруге, Астананы көруге келгенде, сіз кассир қыздан бастап, ел азаматтарының орысша сөйлеп жүргенін көрсеңіз, не деп ойлап кетесіз? Бұл жер Россия екен, бұл немесе бұл Россияның колония екен деп ойлап кетпейсіз бе? Сол үшін қазақ халқы біріншіден өзін сорлы дегенді тоқтату керек. Бірінші, бұл сорлы деген нәрсе көп ұғымды қамтиды негізі бір жағынан. Екіншіден, бостан-босқа мақтану, тарих пен мақтану емес әрине. Ол да өте зиянды нәрсе. Бірақ сол тарихтағы ата-бабаларына лайықты болу үшін, сол қазақ хандығынан тартып, алаш ордаға, сол түрік қағанатына дейін, сол ата-бабаларымыз мен гундармен мақтану үшін, біз оларға лайықты балалар болуымыз керек біріншіден. Сол үшін біз қазақ халқына қашан өзіне деген қадір, өзіне деген сый құрмет қайтады, бәрі жақсы болады. Қазір Қазақстанда жетіспей тұрған нәрсе осы. Бірақ бір айтып кететін жағдай, 27 жылда еш нәрсе өзгерген жоқ па? Көп нәрсе өзгерді. Мен өзім куәсімін. Сол тәуелсіздіктің 4-ші жылынан бастап мен Қазақстанда жүрген адаммын, я. Айттым ғой, сол 22 жасымда Қазақстанда жүргенде де осындай жағдайлар болып жататын еді. Мен сол орыс тілділермен неге қазақша сөйлемейсіңдер маған деп ұрсатын едім сол күннің өзінде. Ол кезде егер бір орыс ұлтының өкілімен ұрысып қалғанда, қазақ бауырлар бетіп қарайтын еді. Ешқандай қолдау көрсетпей, бетіп қарап көреді. Сол баяғы отаршылдық сана сезім ғой. Қарап отыратын еді. Мен ол кезде жүрегім қатты ауыратын еді. Мен шынымды айтсам,
қазақ халқының осыншама өзгергенін мен де күткен жоқпын. Мен танимын деп жүрмін ғой. Бірақ көрдім, қазақ халқы ояныпты. Ояныпты. Мен соны Эйр Астана оқиғасынан кейін сол видеоны әлеуметтік желіге жүктегенде өз көзіммен көріп куә болдым, әлі де куә болып жүрмін. Қазақ ол баяғы қазақ емес. Ол енді 100% болмаса да 90% оянды. Мен оны көріп қуанып жүрмін. Өйткені осы 22 жаста сол мені неге қолдамай жатыр менің бауырларым деп мен жылатқан қазақ қазір мені қуантып жатыр. Бір жағынан ашы да болса шын әңгімелерді айтып отырсыз. Екіншіден рас өзгерулер бар, толықтай келісемін, бірақ тым баяу, тым бәсең. Осы 25 жылда осы мәселені түпкілікті шешіп алуға болар еді. Алайда тым бәсең болып жатқанына біз соған қынжыламыз, соған алаңдаймыз. Енді өзіңіз жаңа айтып өттіңіз, қысқаша өмір баяныңызда филология ғылымдарының докторысыз. Сондықтан сізге мынандай бір кәсіби тұрғыдан сұрақ. Өткен жылдан бері Қазақстанда жаңа үлкен науқан басталды. Бұл қазақ тілінің латын әліпбиіне өтуі. Бұл жерде екіленген сұрақ, біріншіден осыған көзқарас, осы шешімге сіздің. Екіншіден бұл жолмен кезінде Ататүрік заманда сіздің мемлекетіңіз Түркияда өткен еді. Екінші сұрақ осы латын әліпбиіне, араб харпінен өту түрік тілінің дамуына, түрік өркениетіне қаншалықты әсер етті? Сол жағынан бір екі ауыз айтсаңыз. Біріншіден бұл түркі дүниесінде бүгінге дейін болған алфавит ауысулары көбінесе саяси себептермен болды. Мысалы үшін Түркия 28 жылы латын алфавитінде өткен болса, осы Орталық Азиядағы атамекендегі бауырларымыз қазақ, өзбек, қырғыз одан бұрын өтті. Бұл жердегі түпкі мақсат, Түркияның да көздеген мақсаты сол еді, арабтың қараңғылығынан құртылу еді. Сол жерде саяси мақсат бар еді. Енді ол тілді дамыту деген сөздерді айтылды. Өйткені араб алфавитін үйрену қиын деген бұл сылтау ретінде қараймын осыған мен. Әрине адамдарды мысалы Түркияда сауаттылықтың проценті 4-терде еді. Сол латын алфавитінен өткеннен кейін 90%-ға көтерілді. Ондай жақсы жағдайлар да болды. Бірақ бірінші мақсат арабтың қараңғылығынан құтылу. Енді арабтың да кінәсі емес шығар. Сол орта бәрімізге ортақ ислам цивилизациясының дамымай қалған қараңғылығынан құтылу. Қазір әрине мен Қазақстанда латын алфавитіне көшуді қолдап жатырмын. Көптен бері мен маман ретінде қолдап жазып жатырмын. Өйткені бұл жерде қазақ тілін дамытудан бұрын басқа мақсат бар. Мен сол үшін Қазақстан Республикасының билігін сыйлаймын, құттықтаймын. Өйткені бұл құлдық сана сезімінен құтылу үшін. Бірінші, оған оны бізге елестеткізетін, оны еске түсіретін жағдайлардан құтылуымыз керек. Сіз орыстың, енді бұл латын алфавитте біздік емес. Біздің сол кәдімгі түрік қағанында ескерткіш тастарда архон жазбалары. Ол біздікі. Бірақ бұл кирилл орыстық болса, латында өзіміздікі емес қой. Бірақ қазір бұл орысқа берілген сана сезімінен сол құлдық санадан құтылу үшін бұл өте қажетті қадам біріншіден. Екіншіден түркі әлемінде біраз түркі мемлекеттері латын алфавитін қолданып жатқандықтан ол бірлік ішінде керек. Маған әрине маман ретінде нұсқалары ұнамайды. Оны ашық түрде айтуым керек. Сол бірінші шыққан жарияланған нұсқасы да қазір стек деп орналастырайық деп жүрген нұсқасы да маған ұнамайды. Өйткені енді бұл жерде латын алфавитіне ең ескі тәжірибе Түркияда. Мен енді Түркияға құсап кетсін дегім келмейді, бірақ алғаш рет сол түркиялық бауырларыңыз бастағаннан кейін кез келген түркі республикасындағы латын алфавиті оған құсау керек деп ойлаймын. Мысалы үшін бір ү деген әріпте біз түркшеде басқаша көрсетіп, сіздер басқаша көрсетіп кетсеңіздер, онсыз да біздің тілдеріміз бір-бірінен ажыратып алыстап кеткен. Мен Түркияда жастарды қазақ тілін үйренуге шақырып жатырмын. Біраз
Түркияның азаматтары қазақ тілін үйренді, үйренді келе жатыр. Менің сол үндеуіме, мен шақырумен. Бұндай азаматтарға жеңілдік болсын деп, жалпы біздің қарапайым елдеріміз бір-бірін ең болмағанда жазу жүзінде түсінсін деп, мен ойлаймын, Қазақстан Республикасы барлық түркілердің бір-бірін түсінуге ыңғайлы нұсқаға өту керек. Бірақ қандай жаман нұсқа болса да, ол өту керек бәрібір. Қолдайым. Енді маған ең ұнамайтын нұсқанда мен қолдайым. Өйткені бұл тез арада өтіп кететін қажеттілігі бар, соны талап ететін жағдай. Мен негізі менің ғылыми еңбектерімде қолданып жүрген нұсқа бұл тіл институтының нұсқасына өте ұқсас. Бірақ енді айтып өтейін, бұл кейбір қазақ жастары бар, қазақ граммар деген олардың жүйесі бар. Мен маман ретінде оларға басым деймін, менің нұсқамнан да әдемі сол жастардың нұсқасы. Сонда сізбен бөліскім келеді. Енді Қазақстан билік кеңесіп жүрген шығар сол ғалымдармен, бұл қазақ тілінде ең жақсы нұсқа қайсысы ыңғайлы болушы еді, түркі елдерін бір-біріне жақындататын нұсқаны қарастырайық деп, бұл соңғы шешім емес шығар деп ойлаймын. Мен әрине қолдайым, жақын арада болып кетуі тиісті деп ойлаймын. Латын алфавитіне өту процесін. Рахмет. Енді мынау қазақ тілі дегенде еске келетіні тек қана сіздің оқығаныңыз емес. Бір жағынан толықтай келісемін. Қазақтың дамымай жатқаны ең алдымен жауапкершілік біздің өзімізде, халықта, қоғамда. Себебі ұятты жағдай, енді ренжімеңіз, бірақ қазақ банкін қазақша үйретіп жүрген түрік азаматы бір жағынан. Екінші жағынан енді көріп қаламыз, ғаламторды қараймыз. Кеше мысалы Американың Қазақстандағы елшісі қазақтың шапанын киіп қара жорға билеп жүр. Немесе айталық, біздің Димашқа тәнті болып соның дарынына бірталай Қытайдың көрермендері қазақ тілін, қазақ өлеңін жаттап жүр. Британиялық блогер Құрманғазының балбырауын домбырамен орнап ғаламторға салып жүр. Қазақтың бір қадірін қазақтан басқа бәрі біледі. Бірталай шетелдік мысалы университеттер, Корея болсын, Қытай болсын, Еуропадағы қазір қазақ тілін оқыту бойынша бөлімшелер ашып жатыр. Менің айтпағым, қазақ тілі, қазақ өнері, қазақ мәдениеті бүгінгі әлемде халықаралық деңгейде танылып, қанат кеңінен жайылып келе жатыр. Тек қазақтың өз ішімізде, әсіресе мынау ресми орындарға келгенде, зиялы орындарға келгенде сүрініп, ақсап жататынымыз ең алдымен өзімізден ашы да болса меніңше өте шынайы жағдай, сондықтан осы нәрсеге кеш те болса назар аударсақ, өзімізден бастасақ. Себебі егемендіктің әңгімемізді неден бастадық? Қайнар көзі, тәуелсіздіктің, намыстың қайнар көзі ол өз тіліңе құрметпен қарау, өз намысыңды бермеу. Сондықтан осы мәселелерді талқылауға қатысып, уақытыңызды бөліп келгеніңізге, Оғыз мырза, көптен көп рахмет. Істеріңізге нұр жаусын. Шақырғаныңызға рахмет. Алла жар болсын. Сіздерге де құрметті көрермен назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Мұсылман қауымға киелі Рамазан айы барлығыңызға да мүбәрәк болсын. Мен де құттықтаймын барлық қазақ халқын ораза айымен. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болып, Құдай тағала атам мекенімізге, Қазақстанымызға жақсылықты жаудыра берсін осы айда. Сау саламатта болыңыздар.